нигерияның йола қаласындағы базарда жойқын жарылыс болды оқиға салдарынан 32 адам опат болып тағы сексені жараланған жергілікті билік өкілдері марқұмдардың саны артуы мүмкін деп отыр әзірге ешбір лаңкестік ұйым жарылысты өз мойнына алған жоқ алайда өңірде Бока Харам содырларының әрекет ететінін айта кету керек Біркен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше экстремистердің шабуылдарынан аймақтағы 2,5 миллион адам өздерінің тұрғылықты жерлерін тастап көшіп кеткен себебі аталмыш радикалды топ батыстың білім беру үлгісіне қарсы естеріңізде болса биыл көктемде бока харам содырлары атышулы ирак пен ливан террористік тобына қосылғандарын жария еткен болатын